Маған қарасай. А, жан, мен саған бір сұрақ қояйыншы. Сен точно айтшы, бірақ точно. Маған деген қанша жігітің болды осы сенің? Қазір 4 жігітім болды десем, жігітпен жүргіш, жеңілтек деп ойлап қалады ғой. Лучше 2 жігітім болды деп айта салайын. Қанша жігітім дейсің бе? Саған дейін 2-ақ жігітім болды. И то олар серьезный емес. Бәсе. Ал сенде? Қазір 2-ақ қызым болды десем, тормоз деп ойлап қалды. Лучше 5 қызым болды деп айтайын. Мен опыт көп деп ойлап қалсын. Иә. Мен 5 қызым болды ғой. 5 қыз болды дейсің бе? Бабник екенсің ғой. Я так тебя ждал, ты меня опять, опять обманула. Я ищу тебя там, там, где фонтан. Может, там. Все, брат, не үшін чужой ойын қылдың? Айттым ғой, сен маған соперник емессің. Давай, мен кеттім. Брат, келші, не болды, тағы бір рет ойнайық. Тренироваться етсем мен, брат, келші бері. Зәке, жүрші, соңғы рет бір ойнайық. Брат, осы жолы ұтам точно. Блин, сен де бір састым. Зәке, жүрші, брат, соңғы рет ойнайықшы, брат. Брат, осы жолы ұтам, отвечаю. Брат. О, Зәке, давай бір ойнайық, брат, соңғы рет. Осы жолы ұтам, брат. Ей, Зәке, жүрші, соңғы рет ойнайық, брат. Жүрші, брат. Жүрші, ал, жүрші, болмай қойдың ғой. Жүр. И чё, ұтам деген осы ма? Ютубтан бір-екі урок қарап қайттан келсей, на, давай. Брат, может, UFC ойнаймыз? UFC-ден шаршам мен, келші, брат. Сәлем, менің есімім Жанқожа, жасым 20-да, студентпін, ХХШ командасының резидентім. Ну, қалай резидент? Стажер, стажер. Бұл Жанель, Айтолқын және Венера. Бүгін олардың үйлерін Жанқожа тексеріп шығады. Оған ұнаған бөлменің иесін Жанқожа кездесуге шақырады. Мама говорит, балам, үйленбейсің бе? Әдемі, айтпақшы, осы сен мені жақсы көресің ба? Білмеймін. Ну, жарайды. Жан, кездесіп жүргенімізге біраз болды. Мені жақсы көріп үлгердің ба? Білмеймін. Сонымен, жаным, мені жақсы көрген шығарсың? Білмеймін. Жаным, осы мені жақсы көресің ба, жақсы көрмейсің ба? Білмеймін. Мама, сіз неге папаға жақсы көрем деп айта салмайсыз? Қызым, жігіттерге ешқашанда жақсы көрем деп айтуға болмайды. Расслабляться етіп кетеді сосын. Түсіндің ба? Енді сен өзің ғой, точно ма, Жанқожа? Жарайды, пока. Да, Селим, менде бәрі жақсы. Мен душта едім, сосын перезвоню. А, жарайды. Аха. Ванныйда? Боқмұрын, сен неғып жүрсің мен подружкамды ренжітіп? Қалай қайдан білем? Как обычно отыр ванныйда жылап. Тағы да ренжітетін болсам, ісім сенімен болсын. Бар да кешірім сұра. Болды, сау бол.